Бүгін Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітовтің қолдауымен ғажайып оқиғаға толы жаңа жыл тақырыбында қайырымдылық шыршасы өткізілді. Дәстүрлі мерекелік шараға аудандар мен Тараз қаласынан, арнайы мектеп-интернаттардан, өмірлік қиын жағдайдағы балаларды қолдау орталығынан, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған, көпбалалы және аз қамтылған отбасыларынан шыққан 100 бүлдіршін қатысты. Толығырақ тілші әңгімелейді. Балалықтың ең тәтті кезеңі Аяз атаға сеніп шарапатқа еніп жүретін шақ қой. Бүгін облыс әкімінің шыршасына жиылған бүлдіршіндер дәл осындай бақытты кезеңді басынан өткерді. Қызылды жасылды түстер ынтымақ құрған мерекелік шара алуан түрлі мультфильм персонаждарының кейпіне толы болды. Іс-шараға арнайы қатысқан облыс әкімінің орынбасары Еркін Үйсінбаев балалармен би билеп бүлдіршіндердің көңілін көтерді. Сондай-ақ ақ тілегін жолдап сыйлықтарды да табыс етті. Бүгін біз жаңа жылды оқушылармен бірге күтіп алдық. Кеше біз президенттің шыршасы өтетін болса, бүгін облыстық деңгейде облыс әкімінің шыршасы өтті. Бірінші күнде бізде 200 бала, бүгін бізде 100 бала қатысып отыр. Енді жыл қорытындысы болатын болса айтатын болсақ, биыл балалар жылы аяқталуда. Бірақ балаларға байланысты іс-шаралардың бәрі ары қарай жалғастыратын болады. Мерекелік салтанат шарада балақайлар ертегі кейіпкерлерінің ерекше қойылымын тамашалады. Кезек-кезегімен ортаны нұрландырып, өнер көрсеткен өнерпаздар бүлдіршіндердің көңіліне қуаныш сәулесін құйып, мерекелік шараны шаттыққа толтырды. Арнайы кешке балалар мерекелік тақпақтарын да арнады. Жылдың әнін бастайын, аяз ата кеп қалды, майысады жасқайын, көтер алмай көп қарды. Бақша іші мереке, ойын күлкі асқақан, жақсақ көлер жаңа кеп, мерекені бастаған. Шырша мерекесінде жүздері бал болжанған балаларға облыс әкімінің құттықтау хаты, тәттілер жиынтығы және 60 000 теңге сомасындағы сертификаттардан құралған жаңа жылдық сыйлықтар табыс етілді. Мағжан Нұрымбасар, Нұрлан Бектосын, Ерболат Жақаш, 7-7 News.